Қазір жетсу өлкесі құрылыс алаңына айналғандай, қай аудан, қай ауылға барсаңыз да бір-бір нысан салынып, қызу жұмыс істеліп жатыр. Мәселен, Алакөл ауданындағы екі ауылда елге аса қажетті жобалар жүзеге асуда. Бірі Лепсідегі дене шынықтыру сауықтыру орталығы, тағы бірі Қабанбайдағы тұрғын үй құрылысы. Лепсі ауылында дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы қарқынды жүріп жатыр. Бұл ауқымды жобаның бас мердігері Дәулет Серпін 603 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Нысанды салуға бюджеттен 3,8 миллиард теңге бөлінген. Бүгінгі таңда жұмыстың 76% аяқталған. Қазанның соңына қарай қолданысқа беріледі деп жоспарланып отыр. Кешен келісті болмақ. Спортпен шұғылдануға қажетті жабдықтармен толық қамтылады. Түрлі үйірмелер жұмыс істейді. Ғимарат жанынан жас спортшыларға арналған жатақхана да бой көтереді. Артымызда тұрған 5 қабатты салыныватқан ғимарат ол 244 адамға арналған общежитие. Қазір данный момент істеліватқан жұмыстар благоустройство істеліватыр, стоянка істеліватыр, стадион істеліватыр. Дәл осыған ұқсас кешен Қарабұлақ ауылында да салынады. Қазір жер телімін бекіту құжаттық рәсімдері жасалуда. Ал Қабанбайда 10 жалдамалы жер үйдің құрылысы жүріп жатыр. Оған әлеуметтік осал топқа жататын отбасылар қоныстанады. Қара суық түскенше қоныс тойын тойлатады дейді жауаптылар. Жалпы ауданда халықты баспанамен қамтуда бірнеше жоба қарастырылған. Сонымен қоса биылғы жылы тағы да Шарал қаласында бір 60 пәтерлі тұрғын үй қазір кезде сатып алайық деп отырмыз. Ол 5 қабатты тұрғын үй 60 пәтерден тұратын. Оны сатып алсақ, уже келесі айда, осы алдымыздағы айда, оны да тұрғын үйге мұқтаж азаматтарға кезекке сәйкес таратып береміз. Сонымен қоса тағы да әр ауылдан 60 пәтерлі осындай 60 жаңындай осындай жер үй тұрғын үйлер салынып жатыр. Оларда жеке қаражат есебінен салынып жатыр, бірақ біз меморандумға отырғанбыз. Ол жұмыстар бізге біткеннен кейін біз жаңағыдай хабарлама беріп сол үйлерді сатып аламыз. Сонда бізде биылғы жылы ауданда жалпы 130 баспана пайдалануға беріліп, мұқтаж азаматтарға таратып беріледі. Яғни 70 жеке тұрғын үй, 60 көп қабатты бір үй нағыз баспанаға мұқтаж жандарға беріледі. Мердігерлер құрылысты уақытында бітіреміз, жергілікті билікпен халық сынына қалмаймыз деп отыр. Мадина Мұратбекқызы, Карина Закриева, Мади Байбосынов, жетсу телеарнасы, Алакөл ауданынан.